арқылы тілім келмей қалды. Яғни тазартуға арналған. Мен қатты ашсам дыбыс қатты шығып кетуі мүмкін, сол себепті. Ақырын ғана ашамыз. Қане бетімді алып келіп. Міне сенің бетіңді. Жақсы. Енді сенің бетіңді тазартуға арналған гель арқылы тазартып аламыз. Ол үшін бізде осындай тазартуға арналған гель бұл жақсы көмектеседі. Сенің бетіңнің типі қандай? Майлы, аралас па? Мен десем майлы, сол себепті бұл саған сай келеді деп ойлаймын. Кәне. Оны алдымен жақсылап көпіршітіп алу керек. Өйткені солай арқылы, көпіршіту арқылы жақсаң, онда сендегі барлық жаңағы бетіндегі кірлерді, тұрып қалған шам жасандардың барлығын жақсы кетіретін болады. Қане бетіңді алып кел. Жақсы, жарайсың. Енді барлық беттеріңнің қол, яғни шаң жиналып қалатын, барлық зиянды заттар жиналып қалатын жерлерін жақсылап жууымыз қажет. Әйтпесе жаңадан безеулер немесе тағы да басқа заттар шығып кетуі мүмкін. Тағы да бөртпешіктер шығуы мүмкін. Сол себепті жақсылап тазалауымыз қажет. Енді тазалап болсақ, сумен жуып болады. Жақсы. Енді сенде мына жерлерінде міне. Сенде енді шығып келе жатқан безеулер бар екен. Және безеудің орындары бар екен. Менде соған қарсы, яғни соған көмектесетін жақсы бір крем бар. Мүмкін жағып көрерміз. Келістік. Қане, бер жағында. Бұл сенің терің майлы болғандықтан жақсы құрғатады және безеулердің, басқа да бөртпешіктердің жаңадан шығуына қарсы болады. Жақсы, керемет. Енді шамалы 10-15 минут күту керексің. Өйткені ол жақсы сіңіруі қажет. Оған дейін сен қайда барып келдің және қайда бардыңдар, не қызық болды деген сияқты бөліссең болады. Жаңадан қандай кинолар шығып жатыр екен? Қазір
қазақ киноларында көбінесе танымалдылыққа қарай, жарнамаға қарай, маркетингке қарай жүгіретін сияқты. Кім білсін, жақсы уақыт өткен сияқты. Ендеше, яғни сенің бетің қазір құрғады. Ол құрғақтық сенің бетіңдегі ашу, қышу сезімдерін тудыруы мүмкін. Сол себепті ылғалдандыратын крем жағайын. Сонымен бітті. Жарай ма? Менсімді крем. Бұл яғни акне, постакне, дақтар, пигментация сондайларға жақсы көмектеседі. Болды. Сенің бетің өте тазарған, жеп-жеңіл